Мен Ахпотин Бахчан Мырзабаевич. Мен балам Ахпотин Дулат Бахчанович жатыр. Оны күні үйден кеп түнде сағат 12:30-2:30-де 3-4 полицияға алып кетті. Пистолеттерін нетіп көрсетіп, айғайлап ұрсып алып кетті. Содан оны аппаратта оның аяғына оқ тиген площадьта. Аяқ жаралы. Оны аппаратта адвокат жоқ, адвокат келгенше деп, ана ұрып соғып, мойындатып, қол қой деп. Қол қойдырады, істемеген нәрсесін істеді деп. Содан қол қойдырып алады да 272-2 деген статьяны іліп қояды. Оған ілу үшін доказательство бәрі керек қой, бір свидетель керек. Онда ештеме жоқ. Бәрін соққан, ұрған. Қазір өзінің мен анда санда ана защитада екінші ұлын барып кездескенде оны өстіді, ұрды, соқты, мойындатты, қол қойдырды деп айтып жатыр өзі. Енді біздің аяғын СИЗО-ға барып айғайлап жүріп, әйтеу больницаға бір жұма емдеттік, бірақ әлі толық жазылған жоқ, аяғында ісігі бар. Соны шығарсын деп талап етеміз енді, басқа ешқандай ештеме айта алмаймын. Ешқайда шықпаймын деп қолхат алып босатуларын сұраймыз. Ол бейбіт шеруге шықты ғой ол балалар. Менің жүрегімді ауыртып, ұрып соғып, үйден сөйтіп айғайлап алып кеткен 4-5 кісі тіпті. Мен бұрын соңды көрмеген мұндайды. Қазір жүрегім ауырып, не сөйлей алмаймын. Жүректі әбден ауыртып бітірді. Енді қазіргі сол сұрайтынымыз, бұл әкесі де инвалид, үшінші группа, сахар бар, диабет бар, сол асырап отырған кенже ұлымыз. Соны енді босатсын, неге ұстап отыр? Сол айтатынымыз. Рахмет. Қосып айтатынымыз.